Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Маха Кейсет. Иә, достар, бүгін бізде видеода мен ВКонтакте желісінде группаның конкурс болып жатыр, соның жауабын айтатын боламын, достар. Ендеше кеттік. Осындай конкурс, конкурс тұр әйтеуір, конкурс. Так, бұған неше адам қатысқанын көрейік, достар. Қазір бұған 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 адам қатысқан екен, достар. Жақсы. Так, бұның шарттарын айта кететін болсақ, достар, осы записке лайк басып, репост жасау керек, біздің арнаға жазылу керек, төменге скрин, және де 3-15 адам шақыру скрин. Бірінші орын интро шапка арт және 100 теңге киви арқылы, және де шапка арт, үшінші, екінші орын шапкамен арт, үшінші орын превью. Так, рандом сайт арқылы тексеретін боламыз, достар. Қазір біз кірейік рандом сайтына. Так, достар, мен барлығын кіріп рандом сайтын анықтағанша пауза қоя тұрайын. Біз рандом сайтына кірдік. Мінекей, шай құттан шығар, көрінбей. Кірдік. Енді камера яркосын құтты азайтайын. Сіздерге анық көріну үшін. Көріне ме? Мінекей, рандом сайтына кірдік. Так, біз мен дегенге жазайық. 0, бізде 8 адам қатысты. 8. Ал енді тексерейік, достар. Бізде үшінші орынды алған алтыншы тұрған адам, ол бізде алтыншы тұрған адам. Қазір көрейін, достар. Алтыншы тұрған адам көрейік. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Иә, достар, бізде алтыншы орында Махамбет Беймаханов деген бала. Сол үшінші орын алып отыр. Құттықтаймыз. Енді екінші орынды тексерейік. Екінші орын. Екінші орын бізде төртінші тұрған адам. Так, бізде төртінші тұрған адам неше екен көрейік. 1, 2, 3, 4. Иә, достар, бізде төртінші тұрған Әділхан Махамбет. Бірақ та, достар, бұныкі есептелінбейді. Бұл 15 адам шақыру дегенде бұл тіркеліп қойған жалғыз бүйтіп. Неге бұныкі есептелінбейді. Так, біз қайтадан бірінші орынды көрейік. Бірінші орын жоқ, қайтадан іздейік. Төртінші адам. Бесінші адам, достар. Бізде бірінші орын. Так, бірінші орын бізде 1, 2, 3, жоқ, 1, 2, 3, 4, 5. Бізде бесінші орын Айымхан Қозбағарова деген қыз. Мінекей, бесінші орын алып отыр. Бесінші орын, бірінші орын алып отыр. Құттықтаймыз. Енді көріп отқан адамдар болса, қатысқа ренжімеңіздер, ұтылып қалсаңыздар әлі алда талай конкурстар болады, достар. Достар, осымен видео аяқталды. Видеоны лайк басып, біздің арнаға жазыла кетіңіздер. Сіздермен бірге болған мен, Маха Кейсет. Қош, сау болыңыздар.